бүгін мен сұлулық күнін арнадым салоннан сіздерге асықпай әңгіме айтайын деп, себебі қазір 2 сағаттай педикюрде отырам. Бәйтеректің түбінен, ханның қасынан, судың басынан деп сіздерге әңгімемді айтайын. Көптен бері марафонға шықпай қалдым. Марафон деп бастасам, бір жаққа ұшып кетемін. Дым қатысым жоқ негізі. Алла сөйтіп шыры жіберіп. Негізі ойлаймын, осы бір адам секілді, бір дұрыс адам болып, тәртіпті болып, бір таңертең жүріп, дұрысталайыншы десем, дұрысталамай қаламын, қайтадан ұшып кетемін. Астанадан Оралға ұшып, Оралдан Алматыға ұшып, Алматыдан Дубайға ұшып, енді ертең Ақтауға, Жаңаөзенге ұшып бара жатырмыз. Гербалайфтың бизнес семинарына. Амансыздар ма? Саламатсыз ба? Фокусты инстада жүргізесіздер ма дейді. Соны қазір приложенияларды реттеп жатырмыз. Қай приложенияға келін? Енді неде гет курста жасайын десек, көптеген мені апайлар оқиды, ауылдық жерлерден оқиды, жаңағы скачивать ету, приложениені көтеру өте қиын болып жатыр. Сондықтан көреміз енді. Осы жақындағанда бәрін айтатын боламын. Амансыздар ма? Барсыздар ма? Ал кішкене адамдар қосылғанша, сіздер сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Бүгінгі тақырып өзі 6-шы аш, саламатсың ба, қалайсың жаным? Денсаулығың қалай? Жаңаөзенде клуб ашылып жатыр ма дейді. Жаңаөзенде осы Гербалайф командаларына арналған семинар болайын деп жатыр. Дауыс жоқ дейді. Дауыс естілмей тұр ма? Жазыңыздаршы, дауыс естілмей тұрса, бәріңізді естілмей жатыр ма деп. Күніне қанша Гербалайф дейді. Біздің клубтар өзі Қазақстан бойынша әрбір қалаларда бар. Талғат Құралай деген парақшаға кірсеңіздер, сол жерде бүкіл адрестер бар. Алматыда біздің бір 4-5 клуб бар, Астанада клубтар бар, Шымкентте бар клубтар, Атырауда бар, Оралда бар, кеше Оралға бар клуб ашып кеттік. Сондықтан барыңыздар, айына 54 мың теңге. Біздің клубтарда өсуші, дамушы орта табасыздар. Сосын күнделікті таңғы билер бар, йога бар. Соған барыңыздар, дауыс естіліп тұр дейді. Мен Нүкістен Майрамын дейді, саламатсыз Майра. Бухгалтериядан массажға кеттім, ол жүрмеді, әлі білім алу керек деп шештім. Енді бухгалтерияға қайта келе алмай жүрмін, не істесем болады дейді. Іздене беріңіз, тоқтамай, ой ойламаңызда жұмыс істей беріңіз. Мен негізі бұрындарын сүйтетімін, бір нәрсенің түбі табылмай кете ма, просто еңбектене беремін. Әйтеуір бір жерге Алла шығарады. Себебі оны ой ойлай берсең, анда барайын ба, мында барайын ба, ойдың түбіне жетпейсің. Адамдардың көңіліне қарай өмір сүруді қалай доғарса болады дейді. Өте жақсы қасиет қой. Адамның көңіліне қарау деген бұл адамзаттың асылы, пайғамбарлардың мінезі ғой. Өте керемет, көңілге қарап сөйлеу, көңіліне қарап өмір сүру, бұл деген кәдімгі көркем мінезділік қой. Құралай Құрметовна, сәлем. Кәусар, саламатсыз ба? Қайырлы күн Гүлзада. Адамдарға жоқ деп айта алмау дейді. Өзіңіздің ішіңізде бір ұнағыңыз келетін кнопкаңыз жанып тұр ғой. Я хорошая деген, мен мақтаңызшы, мені жақсы жасаңыздаршы деген бір жақсы іздеген отличницалар, мамаларына кішкентай кезінде доказать ете алмаған, мойындалмай қалған адамдар сонда елге жоқ деп айта алмай жүреді. Адамның мысы дегенді қалай түсінесіз және қалай мысты болуға болады? Тек интеллект. Интеллект. Адамның ақыл ой парасаты, адамның ішкі ділін, діл дейді ғой, мынанда стержень қатайтады. Біліп тұрған адам, білімді адам әрдайым мысымен басып тұратын болады. Білімсіз адам мен білімді адамды екеуін қойсам, білімді адамның мысы әрдайым басып тұрады. Мен өзіме сабақтарыма, өзімнің менторствама неге толыққанды сенімді болып, сондай өзіме сенімді, өзімнің жаңағы ішкі стерженіммен өмір сүрем. Себебі менің білімім миллиондар тұрады. Соған сенемін. Білім ол әрдайым қымбат болады. Басқа дүние шіріп кетеді, сасып кетеді, біреу ұрлап кетеді, басқа біреу көшіреді. Мысалы, менің миымды ешкім көшіре алмайды. Сондай білімге жетсеңіз, өзіңіз енді білімнің түбі жоқ. Бір білетініміз 1.9 ғой, бірақ сол бір какой-то 0.1%
интеллектке асығыңыз. Алладан всегда сана сұраңыз. Аллам саналы қыл, білімді қыл, ақылды қыл, парасатты қыл деп. Білім дегенде біз көбінесе Анарчик сәлем, қалайсың ба? Анар хан, три восьмерки, менің Қошмамбеттегі соседкам. Біз білім дегенде ана Зубрила бар ғой, мектептегі бақылауды күшті шығаратын, физика, математиканы шашатын сондай деп ойлаймыз. Негізі содан кейін балаларымызды аламызда дырылдатып мектепте ұрғыштап отырып оқытамыз. Ол дұрыс, конечно, мен бұл жерде білімсіз оқымауды, сабақ оқымауды жарнамалап тұрған жоқпын, бірақ адамның өзінің бір тонкий интеллект болады. Әкеден, анадан, тәрбиемен ол қорықпаған кезде шығады, ол сабырлы болған кезде шығады, ол ішінде ашу болмаған кезде, реніш болмаған кезде шығады. Если ты злой, постоянно ішіңде біреуге ренжіп жүрсең, ашуланып жүрсең, қатайып жүрсең, ол деген жабылып қалады интеллект деген. Адамның зейіні ашылмайды. Таңға тұрып, намаз оқып, күніне бес уақыт молиться етіп, бірақ ашуланып жүріп тамақ пісіргеннен, ашуланып жүріп пол жуғаннан, лучше қуанып жүріп пол жуып, рахаттанып, бақытты болып жүріп тамақ істесең, вот сол нағыз дұға. Нағыз, мен енді көбінесе әйелдер тыңдап отырады ғой. Нағыз молитва, нағыз сенің Құдайға құлшылығың, ол қуанып жүріп пол жуу. Просто қарапайымсыз. Қуанып жүріп жұмысыңды істеу. Егер де сен қазір бүкіл әлемде ренжіп отырып, жек көріп отырып, қасыңдағы адамдарды қарғап отырып, пол жуып отырсың ба, бухгалтерсің ба, дәрігерсің ба, кім болсаң да, білмеймін, ондай дұған қабыл болмайды деп ойлаймын. Онда сенің жаңағы именно вот тонкий интеллект, адамның ішінен шығатын жаңағы мысы, интеллектісі, ақылы, парасаты жабылып қалады деп ойлаймын. Осы жақында бір жерден оқыдым, қатты ашулы бір кісі жазыпты. Кішкентай дейді шақалақ баламен, тіпті қырқынан шықпаған баламен ғой деймін, қыста күн өте суық, остановкада күйеуіміз екеуміз тұрмыз дейді, и бір такси тоқтады дәрем дегенде. Бір алыс жерден шығу керек болды, сөйтіп шыққанда такси тоқтады дейді. Жұма күні болатын дейді, сосын жаңағы таксист жарты жолға үйімізге жеткізбей, бір километрдей жеткізбей повороттан тастап кетті дейді. Мен жұмаға асығып тұрмын, мен сіздерді апара алмаймын, өздеріңіз барыңыздар деп. Қазір мен жұмадан кеш шығып қалдым дейді. Сонда жаяу ары қарай баламызбен жаурап үйімізге жеттік дейді. Сонда бұл кісінің дұғасы қабыл бола ма? Бізді сонша жолда апарып тастаса, кішкентай бала мен екенімізді көріп тұр. Бірақ енді ақшаларымды алмаймын, жарайды деп тастап кетті дейді. Кәдімгідей үйімізге дейін жеткізбеді дейді. Сол секілді шын, мен ойлаймын, ол қағбаны қырға айналып кешірім сұрасаң да, Алланы сүйем, Алланы жақсы көрем дей бергеннен гөрі, қасыңдағы отырған шешеңді сүй, шешеңнің аяғын жуып бер, шешеңе күле қара, вот сол сенің Алланы сүйуің деп ойлаймын. Өзіңнің енеңді, шешеңді, әкеңді қарғап отырып, қағбаны қырға айналып жүгіріп жүріп, 95 рет еңкейіп намаз оқығаннан гөрі, мен бұл жерде намазды жаман деп тұрған жоқпын, немесе оқыма деп тұрған жоқпын. Просто қарапайым нәрселер сенің мұсылмандығыңды, сенің ішіңдегі жаңағы мысыңды, стерженіңді көтереді. Ал енді махаббатпен, ризашылықпен, жақсы көріп илеген наның, қуанып жүріп, сүйіп жүріп жуған полың, сол нағыз дұға деп ойлаймын. Сол нағыз сенің мұсылманшылығың, сенің сондай бір дүниеңде ойлаймын. И осындай кішкентай-кішкентай амалдардан сенің мысың пайда болады, стержінің. Ал егер де ішіңнен қатайып, ашуланып, ренжіп, қарғап, бүкіл әлемді жек көріп жүрсең, ол ешқашан саған реттелмейді. Көп адамдар андай күтумен өмір сүреді. Бір күні күйеуім пайда болса, бір күні бір бизнес пайда болса, күйеуім арағын қойса, бір өзінен өз төбеме тарс етіп бір ақша түсіп кетсе, үйім үйлі болғанда, балалы болғанда, ондайларды мен ұлы даланың ұлы күтушілері деймін. Великие ждуны. Сөйтіп 10 жыл, 20 жыл күтумен өмірім өтіп кетіп. Дәл бүгін қуана сал, дәл қазір бақытты бола сал. Бірінші Алла Тағала біздің ниетімізге береді, таңдауымызға береді. Сен бірінші қазір осы минутты таңда бақытты болуды. Понимаю, кредитің бар, төленбеген,
күйеуің абьюзер, енең бар, там жұмысың жүрмей жатыр. Ну қазір не істей аласың сен? Құр бақытты болғаннан әлемге бақыт тілегеннен басқа түк істей алмайсың. Проживи хотя бы эту жизнь, этот день. Бүгінгі күнді кешке дейін өмір сүр, ертеңгі күнді де тағы да бақытты болып өмір сүр. И оның арғы күнді де бақытты бол. И бір күні ол саған әдет келе алады. Адамдар ойлайды, вот бір күні басым ашылады да, тарс етіп, бір ақыл кіріп кетеді да, или там ақша түсіп кетеді деп. Великий ждундар, прям чекелеріңе жазып алыңдар, я великий ждун деп. Сосын айнаға қойып қойыңдар соны. Жду, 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 не могу дождаться деп. Себебі, мен де кезінде сондай қиял ғажайыппен өмір сүретінмін, ойлайтынмын, мен де деген өмір бақи сол бірдеңе болып қалады, бір күні басыма бір керемет, бір ғажайып түсе қалады, түспейді ол. Пока өзің дәл бүгін, дәл қазір бақытты болуды, қуануды, алғыс айтуды, жақсылықты үйренбесең. Қарапайым нәрсе, оған ешқандай формула, психология, сабақ керек емес. Мен қазір сіздерге миллиондардың сабағын айтып отырмын. Мен кітаптан оқыған нәрсемді айтып отқан жоқпын, өзіме жасап алған әдетімді айтып отырмын. Өте көп сұрақтар келеді сол. Қалай бақытты боламыз, қалай кредиттен құтыламыз, қалай өйтеміз, қалай бүйтеміз. Құтылмайсың сен, пока ашулы болсаң. Пока ренжіп тұрсаң, құтылмайсың. Сенің ішіңде не бар, сенің айналаңда сол. Айналаң трансформацияға түсу үшін сенің ішіңде мынандай махаббаттың флюидалары шығып тұру керек. Енді қазір неше түрлі ақылдылар шықты ғой. Құр позитивпен жүруге болмайды. Это вот психбольницада елдің бәрі күліп отырады. Өйтуге болмайды, бүйтуге болмайды. Онда неге бізде исламда, любой дінде махаббатпен, мейірімді, кешіріммен, сүйіспеншілікті айтады? Каждый хадистерде, риуаяттарда кез келген сол адамзаттың асылдары, сүйікті пайғамбарларымыз осылардың бәрін неге айтып кеткен? Неге онда солар айтпайды басқаша? Неге ол до сих пор Құран актуальный? Неге до сих пор 600-ші жазылып кеткен Құран қазір әлі ашылып, әлі түсініктемелер әлі жазылып отыр? Кешірім мен мейірім, мейлі қандай коучты тыңдаңыздар, қандай психологқа барыңыздар, граница қойып таста, көтеннен бір деп, ұр, соқ, соғыс. Соғыс ешқашан жақсылыққа келмеген. Іштегі соғыс мемлекеттегі соғыста келеді. Отбасылық соғыс дүниедегі соғыста келеді. Так что Ұлы Отан соғыстарын доғарыңдар, тынышталыңдар, сабырға келіңдер. Мен маған менторствоға 2 айлық менторстволар жүргіземін. Жасы да, кәрісі де, 73-тегі апай да, 17-тегі қыз да келеді. Бірінші ай бойы ана ішіндегі ашуды шығара алмаймын ғой сондай адамдардан. Қаншалықты адамдарды көрем, столько зла, столько агрессия. Мен айтамын, қайтып өмір сүріп жүрсіңдер, өліп қалмай. Псих болып кетпеймін мына өмірден, вообще баз кешіп, қайтып өмір сүріп жүрсіңдер деймін. Ана майдан қыл шығарғандай бір ай бойы, вот 2 айлық менторстваның бір айы ашуды басуға кетеді. Пока ашуың басылмағанша саған білім қонбайды. Сондай адамдар бір өзінің бір білімге деген махаббатымен, бір білмеймін, сонша жыл жылаған, сұраған, қиналған несімен бір сондай білімді лайықты болып келеді маған. Бірақ соның қаншама апта бойы мен тек қана ашуыңды бас, сабырға кел, ашуыңды бас деп ана ашуды шығара алмаймын ғой. До того все такие злые, өмірге өкпелі, ренжіп қалған. Өмірге өкпе деген ол Аллаға өкпе ғой. Алла, сен маған дұрыс емес күйеу бергенсің, дұрыс емес үй бергенсің, дұрыс емес қалада тұрамын, дұрыс емес ауылда тұрамын. Бірдеңке ұнамайды ол үшін. Әйтеуір бірдеңе ұнамайды да адамдарға. Мен бұрын да сондай болатынмын, тоже түк ұнамайтын. Көршілерімде, өмірімде, айналамдағы бес адам ешкім ұнамайды. Сосын осындай психологтарыма, наставничествоға, сабақтарға барам. Сосын келгеннен кейін ойлаймын, сол орыс тәтем бірдеңке айтты ғой, жаңа Брайан Трейси Америкадан келіп, ана Тони Робинстер бірдеңке айтты ғой, соны бір көрінші эксперимент жасап деймін. Сонда шаг за шагым, күнделікті бір күн ойлаймын, бүгінгі күнді қуанып өмір сүрейінші, елдің бәріне бақыт тілеп. Я ішіңнен тілей алмайсың, ішіңнен тұрмақ айнаға қарап, ана Луиза Хейдің я красива, я тебя люблю дегенге айта алмайсың, себебі түрің бітшітті, өзіңе-өзің ұнамайсың, семіріп ағасың. Түріңе қарасаң еркек сияқтысың, тем более
біздің заманда 2002-2005 жылы Инстаграм жоқ болатын. Қазір Инстаграмда неше түрлі құлпырған әйелдер, мен сияқты құтырған қатындар, жасы 46-ға келсе де жап-жас ведьмалар семірмеген, еще больше сенің ана іштегі ашып атқан ішіңді одан арман тірегер етеді. Как с этим жить деп, одан арман страдать етеді адамдар. И сол кездерде мен ойлайтынмын, тіліңді түзе дейді ғой, мен всегда сіздерге айтамын, тілді түзе, тілді айта бер. Айта бер, айта бер, жақсы сөйлей бер, өзіңе жақсылықты айта бер, өзіңді ұра бергенше өзіңе бата бере бер. Адамдар өзін ұра береді. Мен ақымақпын, 10 жыл бұрын бекер сөйттім, 5 жыл бұрын неге бүйттім. Ойбайлай береді, зарлай береді. Менің бір орыс психологым айтады, қазақтарда екі ақ вариант бар дейді сөйлеудің. То мақтанады, то зарлайды дейді, болды. Ортадағы несі жоқ. Біз или мақтанып кетеміз, или жаңағы зарлаймыз. Аллергияның психосоматикасы қандай дейді? Өте көп енді аллергияның психосоматикасы. Өзімде осы 20 жыл болды аллергияның, аллергиямен алысқан адамын. Желание не совпадает с возможностями. Адамның іші басқа әлем, сырты басқа әлем болған кезде, кожа аллергический, мұрын, құлақ, жаңағы көзден жас ағу, сондай нәрселер болады, ол деген жаңағы жақтырмау ғой, айналайын жақтырмау, түшкіру, пысқыру, мұрын аспанда, мұрныңыз төмен қарай түсіріңіз, сол кезде мұрныңыз тоқтайды. Енем ұрысын деп көп жала жабады, атам үйдің ішіне көрінген жерге түкіріп қақырып кете береді, шаршап жүрмін, туыстарым үйді жейді, әкеме дұрыс қара, шешеме дұрыс қара деп не істеймін дейді. YouTube-та менің көп деген сабақтарым бар, сол сабақтарды қайталап тыңдай беріңіз. Қазірше құлағыңызға жабу жабыңызда, енеңізді атаңыз тыңдамай, менің сабақтарымды тыңдай беріңіз. Бір күні өз түсініп келеді сізге. Күйеуім измена жасап жүр, қоямын деп алдап сөйлесіп жүр, бес баламыз бар, бәріне мені кінәлайды, не істесем болады айтыңызшы дейді. Жақында біздің 18-19-20 октябрьде фокус атты онлайн сабақ болады. Сол жерде рольдерді анықтайтын боламыз. Именно сол кезде түсінетін боласыз, неге күйеуіңіз сізге измена деп жүрген. Себебі біз көбінесе күйеулерімізге мама болып кетеміз, немесе қыз болып кетеміз, дочка. Үйдегі аюдай ақырған әкеден, жаңағы арақ ішетін әкеден, аюдай ақырған шешеден, үйдегі жоқшылықтан қашамызда күйеуге тиеміз. Ойлаймыз күйеуге тисек бақытты көреміз деп. Сөйтсек, ол жақта да сол история екен, сонымен аннан қашып, мұндан қашып проблема бітпейді. Сол үшін адам өз рөліне түсу керек. Адамның өзінің 5 рөлі бар. Енді әйелдікін айтайын, еркектікі де сол. Ол қыз, дочка. Потом женщина, ару. Одан кейін жена, әйел. Одан кейін мама, ана. И одан кейін творец. Ол жаңағыдай бизнес-леди, кәсіпкер. Осы 5 роль бар адамда, еркекте де, әйелде де. Біз қыз болып жатпаймыз, бала болып туыламыз, ол енді тәрбиеге байланысты енді. 100% емес, но бір 80-20 немесе жаңағы қазір енді кішкене тәрбие жөнінде оқып, неше түрлі тәрбие, бала тәрбиесі жөнінде эксперттер пайда болып, кішкене дочка состояниеге түсіп жатыр көп адамдар. Мамасына мама болмауды, күйеуіне қыз болмауды ескеріп, ақырындап жөнделіп келе жатырмыз. Сол дочка бола алмаған қыздар женщина ару роліне түспей, сразу жена болады. Жена болып та жартпаймыз, не муж болып та жартпаймыз. Мына қазақ өте психолог қой негізі, баяғыда бозбала бойжеткен деген роль болған. Кәдімгідей қыз баланы төрге отырғызып, бойжеткен қалпында ару болуды үйреткен. Шолпысын салып деген секілді болып. Сондай-сондай рольдерден аттап өтеміз де, мама болып кетеміз. Күйеулер жаңағындай боз бала, мужчина ролін жасай алмай, сразу күйеуге үйленіп кетеді, муж болып.
муж болып та жарытпайды, қасында мама болғасын сразу сын болып қалады. Сөйтіп түрлі рольдар, түрлі неше түрлі отбасылық бір түсініксіз әлем пайда болады. Сондықтан осы фокус деген сабақта именно вот мамама кімге сен мама болуың керексің? Қызсың ба, сен кімге қыз болуың керексің? Қалай болуың керексің? Осы жайында бүкіл отбасылық системаны, бизнес системаны түсіндіретін боламыз. Сондықтан қатысыңыздар. Райхан, сәлематсыз ба, қалайсыз? Только Цветов. Мына жерде Нұргүл Алмахан деген қыз елдің бәріне хат жазып күшті. Бір-бір мен мына жерде Мақпал жан деген, сендер Нұргүл екеуің өздерің бөлек чат ашып алып сөйлесіңдерші. Бір-біріңе ағылайды. Мына жерде ата бір түрлі екен, мен мына жерде сөйлеп жатырмын. Сіздер өздеріңізбен өздеріңіз бақытты болып сөйлесіп жатырсыздар. Негізі мына психологияға келетін отбасында бір адам болады. Бір ақ жауынгер болады. Бір әулетте өзі бір родологиясын зерттеп жүрген, бір намазын оқып, дұғасын оқып жүрген. Сондай бір адам болады. Психологтардан шықпайтын. Көп адамдар оны жақтырмайды, ондай адамды. Үйтіп кеттің, бүйтіп кеттің, курстан курс сатып алып жатсың. Жаңағындай неше түрлі нәрселерді айтып күледі. Себебі ондай адам өмірі өзін ізденіп жүретін адам болады. Қайта сондай адамға басыңыз деп алғысыңыз айтыңыз. Ондай адам за всех вас надувается. Сіздер үшін, барлық үшін, бүкіл әулет үшін, бүкіл тек үшін жыртылып жүрген адам жердің бір жеріне барып ақшасын беріп. Мен жолдасыммен больницада жатқанда осы кісінің сабақтарын тыңдап тез сауығып кеттім. Аллаға мың бір шүкір, сізге Алла разы болсын дейді. Рахмет. Ішімдік ішетін әйелге қалай көмек береміз дейді. Өте қиын. Ондай адам қазір эмоцияны тока сол арақтан алып жатқан, өте тәуелді, өте қиналған, жаны қиналған адам. Ондай адамға жан жақтан көмек керек, махаббат керек, түсініп керек ол адамға. Ол ешкім түсінбей кеткесін, сол қиналып, жаны қиналып тұрған адам ғой. Біз керісінше сондай арақ ішетін адамды италқаш деп мазасын алып тергеп жақтырмай сынаймыз, бірақ ол адамға шынымен махаббат пен мейірім керек. Сіз бұрын ТВ-дан телеарна жүргізетін едіңіз, ене туралы дейді. Ене туралы емес, ол «Бақытты әйел» деген передачаның құралайдың құпиясы деген болатын. Подростық қыздарыммен кішкене түсініспей қаламыз, қайтсам екен дейді. Осы бала тәрбиесі жөнінде менде YouTube каналда өте көп нелер бар, лекциялар. Прям Құралай ханым бала тәрбиесі, Құралай ханым ерлі зайыптылар деп сөйтіп жазсаңыздар, өз тақырыппен шығады. Кеше бесік той жасады, құдағиым дұрыс жерге отырмай қалдым деп тойдың бітшін шығарды дейді. Енді ол бір семьяда сондай бір құдағи болады. Өзі сөйтіп адамдардың мазасын алып жүретін. Зато сізге сабақ болды. Келесі жолы құдағилар дұрыс жерге отырғызасыз. Онлайн жоқ күшті. Онлайн сабақ қашан болады? Дейді 18-19-20 күндер болады. Мына жерге номер тіркеп қоюым керек еді. Бір минут мен WhatsApp-тан номерді алып тіркеп қоямын. Күйеуім айлығын мамасына береді, маған сенбейді. Кеше мамасы ажырас ұмыт келмей жүре бер Алматыда, оның жұмысында тауып алған байы болу мүмкін депті дейді. Осы енемен қатынас деген өте бір болезненный сабақ. Әркімнің өз күресі бар. Әркімді бір тыңдайсыз, мен секілді түрлі адамдарды, может, курстарын аласыз, может, осылай тікелей эфирлерді тыңдарсыз. Әрбір әйелдің өзінің бір жасайтын формуласы, отбасылық формуласы болады. Мысалы, менің формулам
бұл кешірім мен мейірім. Жаңағындай бүкіл философияларда, бүкіл дінде, бүкіл дүниеде айтылатын нәрсе бұл кешірім мен мейірім. Енді ене мен қатынас көп жағдайда біздің қоғамда қазір енелердің жасы жасайып келе жатыр ғой. Бұрын енелер 60-қа келген кезде уже апа, кәрі болып, жаңағы сұйық берсең де, қою берсең де, е айна-найым біздің елін жақсы деп отыратын. Қазіргі енелер 50-де, мен сияқты уже, мен мысал қазір үлкен қызым 26-да, егер ұл болса Камиля уже ене болатын еді мысалы, иә. Сол секілді мен секілді 46-дағы қақылдаған қасқыр қатындар чайнап жеп тастаймыз ғой 20-да келген қызды. Енелердің возрасты қазір өте бір опасный возраст. Оның үстіне мен секілді енелер, менің возрастымдағы әйелдер осы 46 мен 55-60-тың арасында, 60-тан кейін әйел кішкене сынады. Енді кейбіреулер бермейді ау, власть бермейді ау, өліспей-беріспейтіндер де бар. Сонда мен секілді пысық әйелдер, біз негізі ұлдарымызға ғашық әйелдеріміз. Әкеден көп жағдайда махаббатты ала алмаған, одан кейін күйеуден махаббатты ала алмаған әйел жасы 50-ге таяған кезде мен сияқты ер азаматтан, мысалы бауырдан қатынасты дұрыстай алмаған, вот шын махаббатты, мейірімді алмаған, бүкіл ер адамға деген махаббатын өзінің баласына береді, ұлына береді. Сөйтіп бессознательно өзінің баласына күйеуге тиіп алады. Бұл өте бір болевой, өте бір қазіргі қоғамның сондай бір ауруы деп айтсам да болады. Так что менің возрастымдағы енелер, ене болайын деп дайындалып жатқандар, балаларына сөзсіз ғашықтар, Некрасовтың «Ана махаббаты» деген кітабын оқыңыздар. Жаңағындай менің де YouTube-та осы жағдайда көп айтқан әңгімелерім бар. Екі жастың ортасына тұрмаңыздар. Ертең ұлыңыз қиналып қалады, ұлыңыз өспейді. Біз секілді пысық әйелдер, психологияны жұтып алған эксперт, маман, мамандығында қырып ақша табатын, немесе тағы любой үйде даже домохозяйка отыратын әйел ұлдың, ердің, бауырдың, әкенің, күйеудің махаббатына тоймай қалған адамдар подсознательно жаңағы энергияны өзінің ұлынан алады. Сөйтіп ол үйде треугольник пайда болады. Бәйбіше, тоқал деген. Ене бәйбіше болып алады. Жаңадан түскен келін тоқал болады. Оған жаңағы 4-5 шубасын, 5-6 бриллиантын алып береді, бала туғызап, в общем, үйде жүреді, Хюрем Султан болып. Жаңағындай ешқандай шешім шығара алмайды. Жаңағындай не дейді, ана айлығының бәрін бәйбіше алады, бүкіл проблеманы бәйбіше шешеді, ал сен үйде жүрген просто бала туып жүрген тоқалсың. И осы жағдайды көбінесе ол 3 жақтан да шешу керек. Негізі егер де еркек мықты болса, ер адам мамасының юбкасына тығылмаған, мамсик емес бір норма еркек болса, ол еркек негізі екі әйелді де реттейді. Жаңағы өзінің анасын да, егер де сіз маңдайыңыздың соры бар, сондай бір мамсик еркекке күйеуге тисеңіз, енді обал өзіңізге. Сізде енді екі выход бар. Бәрін тастап қашу, 4 аяқтап. Жаңағы күйеуіңізді алып басқа қалаға, немесе ажырасып, енді мен негізі өзім ажырасуды құптамаймын бала бар кезде. Бірақ егерде сол қазір жаңағындай бір әлсіздікпен қалсаңыз, сөйтіп 20 жыл алсас ол бәйбішемен, енеңізбен, одан кейін мені енелер жақтырмай қалыпты сол жақта. Бүгін отписка болатын шығар біраз енелердің. Сөйтіп 20 жыл алса, сіз 20 жылдан кейін жеңесіз, жаңағы енеңіз 70-ге келеді, 80-ге келеді, в общем, ол кезде ол жеңіс сізге вообще ұнамайтын болады, потому что уже күйеуіңіздің де быт-шытыңыз шыққан, өзіңіздің де быт-шытыңыз шыққан. В общем, сондай. Сондықтан психологияны жұтыңдар, менің сабағыма келіңдер. Мына жерде мен сабақты тіркеп қойдым номерға. Құралай ханым, спасибо огромное, что посоветовали книгу Некрасова. Всем советую к прочтению, приходит много осознаний. Вот мені мына жерде жазып жатыр. Ене туралы тема болып жатыр деді. Қайнатамның мамасы менің енем дейді. Енді ондай жағдайлар қазір өте көп болып жатыр. Себебі енді оны бар ғой, бүйтіп қалай айтсам екен, сынауға да болмайды да енді. Себебі 90-шы жылдар біздің қазіргі енелеріміз, біздің мамаларымыз 90-шы жылдарда өте қатты қиындық, мынандай теңге ауысты, мемлекетіміз тәуелсіздік алды, базарлатып жүрді. Ол уақыттарда бір байдың қызығын көретіндей, үйде отырып әйел болатындай жағдайлар болмады. Таңның атысы, күннің атысы базарда жүрді.
сонымен енді қолы аузына жетіп, жылы үйге келіп, бір әйел болғысы келеді де, бір ақша ұстап, бір ер адам оған келіп, бір банкоматтың карточкасын беріп қойса, бір проблемаларды шешіп, енді бір өтіп кеткен уақыттағы ала алмаған эмоцияларды, ана алмаған энергияларды алғысы келеді де қазір. Көп жағдайда сіздің жаңағы ақыл парасатыңыз, кешірім мейіріміңіз, алда маған да осындай өмір келе жатыр, менің де ұлдарым өсіп келе жатыр, менің де қыздарым өсіп келе жатыр деген бір сауаттылық, сондай бір сезім, кешірім, сондай нәрсе сіздің отбасыңызды реттейді. Және сіз жаңағындай бүкіл семьяның бір реттелу балансының ұйтқысы, себепшісі сіз болсаңыз, сізге екесе, үшесе бонус беріледі. Көп адамдар айтады ғой қазір, ойбай, там енені көтермен бір деп, ан жаққа қаш, мын жаққа қаш, ажырас, еркекті, в общем, шыдама, границаңды қойып тыста, анау абьюзер, мынау абьюзер деп. Енді ол да дұрыс шығар, енді ол Европаның бір мәдениеті бізге кіріп жатыр ғой. Но мен өзім отбасылық құндылықты, дінмен, діннің өзінде жазылған бір философияны қарасам, мына психологияны 20 жыл қазған кезде, и өзімнің опытымнан қарасам, қаншалықты мен елдім, қанша жерде мен жақсылықтың себепшісі болдым, маған екесе, мың есе қайтып келді. Менің даже өзімнің өмірім, сіздерге былай қарасаң, американская мечта, казахская мечта ғой. Егер де мен сол замандарда алға келгенді тістеп, артқа келгенді теуіп, білгенімді істеп кетсем, мүмкін мен бүгінгідей звезда болып отырмас па едім. Бүгінгідей менің қыздарым бес тілде біліп, Американың мен деген университеттерінде оқымас па еді. Енді кеше мысалы Дубайға тойға барып келдім. Оның алдыңғы күні Оралда тойда болдым. Аллаға мың да бір шүкір, осы той тойладық болған бейбіт заманымызға. Бірақ осының бәрі кезіндегі бір менің істеген амалдарымның бонусы деп қараймын. Сондықтан өздеріңіз ойланыңыздар. Кімді тыңдайсыздар? Құралай ханымды тыңдайсыздар ма? Жоқ, басқа коучтарды тыңдайсыздар. Менің психологиям, менің философиям сол. Кешірім мен мейірім. Ребята, давайте жить дружно. Мать Терезаның сөзі бар ғой. Я не против войны. Я за мир деген. Вот мен я за мирмын. Вот менің өмірімдегі баланс. Атаны атадай, әжені әжедей, енені енедей, күйеуді күйеудей, жаңағы ұлды ұлдай, қызды қыздай сыйлап үйрену арқылы жетіп отырмын. Басқаша менде формула жоқ. Егер ұнамаса менің әңгімелерім, ана жерде отписаться деген кнопка бар, и вообще заблокировать деген кнопка бар. Все, мені тыңдамайсыздар, болды. Менің философиям ол менің өзімнің өмірлік тәжірибеммен келген нәрсе. Қызыңды үйлендірсеші дейді. Енді Алладан сұрап отырым, ұлды можна үйлендіруге. Үйде отырған ұлды, мне кажется, ойбайлатып тұрып үйлендірсе болады. Енді қыз балаға шама жетпейді екен. Мына жерде қызы бар мамалар, қыздар 30-ға 40-қа келген, уже семьялы болып кеткен қыздар, үлкен мамалар болса айтып көріңіздерші, мені ақыл айтыңыздаршы, қалай қызды үйлендіруге болады. Вообще қызға сөз өте ма, қыздың жүрегін жаралап алмаймыз ба? Мен мысалы қызыма күйеуге шық деп айта алмаймын. Енді қалжыңдап бір арасында айтамын, бірақ енді серьезно отырғызып қойып болды, ағай кімге үйленеді? Қыз сөз айта ма? Қыз қалай? Түнде ұйықтар алдында бәрін кешірдім деп ұйықтаса энергия жақсы бола ма дейді. Өте жақсы болады. Өте жақсы болады. Мен ұйықтар алдында бүйтіп ұйықтаймын. Ей Алла деймін. Аламда қасымдағы күйеуімді, өзімді, сосын жаңағы балаларымды, ойдағы қырдағы, Америкадағы, Европадағы, жан жақтағы балаларымды тапсырамын. Ішімнен бір жүрегімнен сол махаббат тиіп жіберемін. Соны туысқандарыма, бауырларыма жіберемін. Мен өзім әкемнен ерте айырылдым, ағамнан айырылдым, өлім көрдім. Қатты қорқамын. Жер сипап қалуға қорқамын. Бір сәт қой, бір сәт. Алла алам десе бір сәт. Әзірейіл келем десе бір сәт. Таңертең мен оянам ба, қасымдағы жандар ояна ма? Құдай сақтасын. Алла сақтасын, сол үшін әр қайсына махаббатымды жіберіп, Аллам, егер де менің өзіме зияным болып кетсе, басқаларға зияным болып кетсе, қасымдағы күйеуіме, өзіме зиян болып кетсе, кешіре көр. Балаларымның жолын ақ қылып, жақсы адамдар кездестіре көр. Одан кейін бизнесімді, үйімді, инстаграмымды, клубтарымды, клубтағы менің адамдарымды, сабақтарыма келетін адамдарымды, сабағыма келген адамдарды,
менторствадағы адамдар бәріне іштей дұға тілеп жатамын. Аллам ай, мен деп келді, маған ақшаларын берді, Құдайым ай, бір солардың тілектерін орындай сашы, солардың саналарын ашып, білім құя сашы, мен жеткізгім келгенді жеткізе сашы, маған бергеніңдей ғып, оларға да бақ береке бере берші деп тілеймін, тілеймін. Содан кейін бір кезде осы Астанама, ханның қасындағы, мына судың басындағы бәйтерегіме, еліме, жеріме тілеймін, мына левый берегіме тілеймін, одан кейін правый берегке тілеймін. Одан кейін Астана, сосын Ақмола облысы, сосын Алматы, ұшым Қазақстанның картасы өстіп, бүкіл жер планетаға тілеймін де, сөйтіп ұйықтап қаламын. Күйеуіміз екеуміздің роліміз ауысқан, ол ұрыс шығарады. Вот нағыз рольдерді білетін осы фокус деген сабақ, мына жерде тіркелсеңіз, сол көп ұлытың соғыстарын тоқтатасыз. Асқазанның психосоматикасы қандай дейді? Осындай хаттарды әдейі оқымаймын да, психосоматиканы. Себебі қазір асқазаннан басталады да, сосын геморрой, неше түрлі нәрселер кетеді. Сосын мына жерде отырамын дәрігер болып, елге күлкі болып. Құралай ханым дәрігер болып кеткен бар. Асқазанның психосоматикасы несварение. Біреуді не переваривайте. Орыстың сөзі бар ғой, не перевариваю. Сүйханым сүймейді деген. Бір адамды жақтырмайсыз, жек көресіз. Сол адамды қабылдаңыз, жақсы көріңіз, жұтыңыз. Жұта алмай тұрсыз да, қазір жұтыңыз ба, жұтыңыз. Құралай ханым, мои родители проходят сложный период, поругались и не разговаривают. А я не знаю, что делать. Посоветуйте, пожалуйста. Я понимаю, что не имею права лезть туда, но очень больно видеть их так, дейді. Өте қиын енді. Кәрі үлкен возрастқа келіп, осындай жаңағындай адамдардың үлкен кезінде осындай жағдайға жету өте қиын. Сіз ештеңе істей алмайсыз. Ештеңе олардың арасында түсе алмайсыз. Қазір ақыл айтсаңыз, психолог болып кетсеңіз, коуч болып кетсеңіз, Құдайдың роліне түсіп аласыз қайтадан. Мамаңызға мама болып кетесіз, папаңызға папа болып кетесіз. Сондықтан қазір тек қана молиться за их души. Это их программа. Олардың өздерінің тағдыры, өздерінің өмірі, олар өздері реттейді. Папаңызға, мамаңызға осындай бір жаңағы жақсы-жақсы өзіңіз бір YouTube-тан, қазір орыстар көп қой, психологтар көп. Сондайлардың бір сөздерін, лекцияларын, ссылкаларын, қазақтарды жіберсеңіз, мені жіберсеңіз болады. Құралай ханым, қызыңыз жақсы жігіт жолып тұрсын, сіз өте жақсысыз дейді. Рахмет, әумин. Негізі ол бала өзінің қайынатасына, күйеу бала қайынатасына тартып келеді, келін енесіне тартып келеді. Қазақ өз айтады ғой, келін ененің топырағынан деп. Сондықтан қазір только өзіммен алсам, чтоб жақсы күйеу бала жақсы келін келсін деп. Потому что ертең келін тура менің жаман жағымның бәрінің комплексіндағы бір букетпен келеді ғой. Менің қандай минустарым бар? Мен қанша енелерді зерттедім? 4 келіні бар, 5 келіні бар, 1 келіні бар енелерді зерттедім. Астапралла дейсің ғой, келіндері копия енесі ғой. Копия, ешбір жері артық емес күйеу емес. Обязательно қайненің топырағына жатып келеді. Ал күйеу бала ол қайната болып келеді. Мысалы, біз өзіміздің ұлымызды, өзіміздің арманымыздағы азамат қылып туып аламыз тәрбиелеп. Өзіміздің арманымыздағы білімді баланы, өзіміздің арманымыздағы ақылды, иманды баланы сөйтіп тәрбиелейміз де, жаңа айттым ғой. Өзіміздің баламызға өзіміз ғашық болып жүреміз. Біздің арманымыздағы жете алмай қалған жаңағы Брэд Питті, неден білу, Анджелина Джолидің күйеуінің аты кім еді? Гүлназ? Брэд Питт па? Қазір ажырасып кеткен? Жоқ, Дженнифер Лопестің. Кім? Құдай атын. Мен де енеме ұқсағым келмейді дейді. Сіз ұқсайсыз. Просто принимать етпейді. Мен қанша келіндерге айтам, копия енеңсің ғой десем, жоқ деп жыртылады. Мен енем сияқты емеспін. Енем сараң, енем бірдіңе, енем салақ, мен ондай емеспін деп. Мен кереметтін дейді, жоқ. Копия. Копия енеңіз. Бен Аффлек. Я міне, Бен Аффлек. Арманымыздағы Бен Аффлекті баламызды жасаймыз ғой, тәрбиелейміз өзін. 20-ға келген кезде ғашық болып отырамыз сол Бен Аффлектерге. Өзіміздің баламыз. Қыздың өзінде күйеуге шығу деген ниет болу керек шығады. Біз кеше Талғат екеуміз сөйлесіп отырмыз да,
сосын Талғат айтады, Камилямен жасты бір қызбен танысыпты да, 26 жастағы ана жыл неде жүрген кезде, соны айтады, Камиля біздің кішкентай бала сияқты, акасы 26-тағы қыздар кәдімгідей уже екі үш баласы бар, ақыл тоқтатқан кәдімгідей мама болып отыр дейді да. Сосын мен айтамын, біздің генімізде, тұқымымызда сондай жас көріну деген ген бар ғой деймін. Себебі біздің талшын да 19-дағы адам сияқты емес. Елдана 21-де, ол да бір кішкентай қыз сияқты, білмеймін, или біз сөйтіп еркелігін, любой баламның еркелігін созғым келді. Мен өзім подсознательно, өзім ерте есейгесін. Мен 91-ші жылы Алматыға келіппін, 13 жасымда. Номер 2-ші дарынды балалардың мектебі бар, соған сол кезде интернатта жүріп, ерте есейіппін. Сол үшін балаларымның балалық шағын ұзартып жібердім өзім сознательно, потому что біздің егіздер бір жас кейін барған ғой, 2009-лар мен оқиды, қазір олар 11-ші класс оқу керек, бірақ 10-ші класс оқиды. Талшынды да сөйткем, сондай бір ішімде бір внутренний сондай бір бала болып жүрсінші, пока әкесі тірі, шешесі тірі кезде деп есейткім келмеді. Талант біздің вообще жасы 11-де болса да 5 жастағы бала сияқты. Саламатсыз ба, күйеуім измена істегенін кешірдім деп тұрып жатсам да уақыт салып есіме түсе береді, не істесем болады дейді. Байжанды байқұссыз ғой, диагнозыңыз байжанды. Күйеуіңіз де тоқтап жақсы көресіз. Ана фокус внимание өзгертіңіз бизнесқа, балаға, өмірге. Енді тұрватсыз ба, бәрібір кешіріп кететін жеріңіз жоқ, баратын жеріңіз жоқ, барғыңыз келмейді, бүлдіргіңіз келмейді, семьяны сақтағыңыз келіп тұр ғой. Но кешіре алмай күні бойы соның телефонын аңдып жүрсін, аңдып бір жерін аңдып жүрсеңіз, байдан өлгенсіз. Басқа ақшадан өлсеңіз жоқ, байдан өлгенше күні бойы күйеудің сол бір изменасын ойлап, анаусын ойлап, мынаусын ойлап, бітпейтін бір ренішпен өмір сүргенше фокус. Қазір сіз күйеуіңізбен мысалы жақында бір әйел тоже менде терапияда өтіп жатыр да, сол 17 жыл болды күйеуін кешіре алмайды да. Үйленгеннен кейін тоже 3 жылдан кейін сондай бір ситуация болған, содан кейін әлі күнге сол күйеуіне доказывает, күйеуіне мстит, иә, түрлі нәрселермен. Сол мен айтамын да, 17 жылда қобызды зерттесеңіз, немесе Пифагордың теоремасын зерттесеңіз, немесе жердің құрылысын зерттесеңіз, немесе медицина, адамның бауырын зерттесеңіз, немесе бір сетевойға кіріп 17 жыл соның продукциясын зерттесеңіз, біздің мына Гербалайфта қазір жүрміз ғой, сол 17 жыл жүргендер қазір 100 миллион, 50 миллион деген ақша табады. Сонымен айтамын, 17 жылда сіз уже деген битке миллионер болар едіңіз деймін да. Күйеудің бір мүшесін зерттеп 17 жылда не таптыңыз? Сонымен бұрыннан айтамын ғой, құдай ау, күйеу танушы, ене танушы, бірдеме танушы болмай. Мынан артқа былай етесің ба? Шалқайып қалдым да кішкене. Наоборот, алдыға. О, осылай кішкене. Аха, еще. А, все хорошо. Так что құр жылдарыңды, уақытыңды қартайып қаласыңдар. Ертең уақыт өтеді ғой. Мені қараңыздар. Менде сондай ситуация болды, иә, өмірімде ужасный. Переключилась на психологию. Психологияны зерттедім, радиологияны зерттедім, феншуйды зерттедім, жаңағы балабақша аштым, оны зерттедім. Қазір мен психология 20 жылда эксперт болып отырмын. Қазір любой сұрақ қояды, любой сұрақтың мен өмірден, ана ауылымда тұрған, мына жақта тұрған адамдардың өмірінен жатқа білемін, түсіндіріп беремін, теорияны опытпен, практикамен түсіндіріп беремін. Зачем 17 жыл өмірін үйде отырып құр бір какой-то біреудің баласына, енеңнің еще жек көретін енеңнің баласына құртып, зачем? Отстаньте вообще от него. Мүшесі де өзі де қайқа тықса сойқа тықсын. Деген істесін. Білмесін өзі көріп отыр. Шықшын ғой. Оның мүшесін былай қара, былай қара, былай қара. Болды жо. Одан тік шықпайды оның. Қазасың ба. Еще бір шынмен жаңа Бен Аффлек болса екен, зерттейтіндей, оны бір кешірмейтіндей, оны ойлайтындай, құдай ау, бір анау Антонио Бандерас болса екен, ана күйеуінің суретін көрсеткен кезде вообще өмірден түңіліп кеттім. Құдай ай дедім, мынаның қай жерін кешіре алмай, қай жерін байқұс ай дедім, мына сорлыны баяғыда кешіріп тастап тіптеп тістің арасында қалатын бір құдай ай дейтін, бір какой то бір Марат па, Санат па, Қайрат па, құрсын, ол бір адам болса екен, хотя бы анандай бір бар ғой, бір Эйнштейн секілді, Пифагор секілді, Аристотель секілді, прям өмір бақи 17 жыл жоқ, өміріңді оған беретіндей.
құрсын таста да қаш. Постоянно айтамын ғой, атыңа отыр да без болды чапқыла. Бір басқа қобызды зерттеші, домбыраны зертте. 17 жыл күй тартсаң, сенің қазір деген ана Айгүл Үлкенбаева ма кім ана күйшілерден де мынандай қобызшы скрипачка болып кетеді. Күні-түні отыр да сол күйеуіңді ойлаған сайын жаңа қобызды зерттей бер. Сенен артқан білмеймін ана Бұқар Жырау Қорқыт ата бір жақта нервно курить етеді. Осындай сөздерді бұл жеткіземін да сосын хейт жүреп. Жаныма тасташ байда нең бар құрсын, байдың мүшесі уж қирақпаған уж қазір жұмыс істемейтін де шығар уж. Оның мүшесінде нең бар құрсын, қаяққа тығады, не істейді, таста, таста, ақылың барда таста, таста да атың отыр да шап. Маған негізі сол қай жылдары Москваға психологқа барған кезде осы ойбай, күйеуім изменяет, бес кредитім бар, адада-бадада деп жылаған кезде маған айтқан, қазақтың қыздары қыз қуу деген ойын бар. Қыз атына отырады да шабады. Оның арт жағынан нормальный аты бар, есі бар, жігіт қуып жетеді. Есі жоқ, аты жоқ, сорлы баса сүжде қалады. Не надо оның біресе атына отырғызып, біресе оның артына қамшымен ұрып, біресе оның дулығасын кигізіп, біресе оның зөңгісіне салып, масқара. 17 жыл жылап кеткен өмір-ай деймін. Түрмеге отырсаң ұрт шығады. Іздеме құрсын оны, не істейсің? Таста, сол қалған жерінде қалсын сол жерде. Ербалаевты зерттеңдерші, мен айтып отырмын, 45 жыл болған компания, тамақтану университеті. 17 жыл Ербалаевта жүрген, біздің 17 жыл емес, 10 жыл жүрген Жәния Сатпаева ана қазір пәленбай миллиондар алып бітіп отыр. Астында Lexus, BMW, Астанада 50 квартирасы бар шығар. Құрсын 17 жыл байыңды зерттеп несін, неменеге ұшпаққа шықтың? Успокойтесь, девочки. Біреудің мүшесін емес, өзіңнің миыңды жөнде. Отстань деп едіңіз баяғыда эфирде содан жоқ енді логически ойлап қараңдаршы все человек тебе изменил он тебя не любит значит сөйтіп ты решил же сейчас он тебя не любит все он не істейсің оны қайта қайта былай да қарап былай да қарап былай да қарап ты меня полюби деп не дейді ана насильно мил не будешь алда ажырас кет болды кете алмайсың ба бір жерінді қыста займись делом займись ютубқа тамақ пісір сал дұғаңды оқы күні бойы ей ол күйеуіңді ойлағанша 40 рет фалясты 40 рет нәсті оқыш күнде бір айдан кейін өмірің қандай өзгереді зачем ол күйеудің телефоны бірдеңкесі сірдеңкесі вообще отстаньте вообще отстаньте ғылыммен айналысыңдар Ербалаевпен айналысыңдар мына жерге менің командама келіңіздерші ана біреумен айналысатын уақыт жоқ болып қалады Қарағандыда бар ма клубыңыз дейді. Сол Қарағандыда жоқ негізі. Қарағанды, Павлодар, Қостанай мен солтүстіктің қыздары кішкене мен оқитын қыздар слабыйлау екен. Батыстың қыздары мықты, Ақтау, Атырау, Орал ашып жатыр, Шымкент, оңтүстіктің қыздары. Осы Павлодардан, Қарағандыдан именно бізге ілесетін, жетекке жүретін, клуб ашамыз дейтін қыздар табылмай жатыр. Енеммен бай еш жерге шығармайды ғой дейді. Ей, мені шығып отсың ғой, Қалай ханның эфирінде отсың ғой. Қазір интернет тұр ғой, құрсын шығармасын шығармай қойсын. Мені кезінде біреу жаққа шығарды дейсіздер ма? Әйел егер қаласа, ана менің бір любимый сөзім бар ғой, если женщина решила быть счастливой, ей даже муж не помешает. Ақтауда бар клубымыз. Біз, кстати, ертең Ақтауға кетіп бара жатырмыз. 24 күні кешке. Сол Ақтауда Гауһардың клубында боламыз. Мен қазір сторисқа салып қоямын. Алтын ханым саламатсыз ба? Қай жылғысыз Құралай ханым дейді. 78 жылғымын. Жылқы жылымын. 7 августте туылған. Биыл 46-ға келдім. 45-темін деп қайта-қайта айтып қоямын. Қызылордада бар ма? Жоқ, клуб бар еді, жабылып қалды. Мен жетекке жүремін, ашайықшы, бірақ жасым 53-те дейді Сабила апай. 53-те тұрмақ бар ғой, біздің өскемендегі клубымызды Салтанат апайымыз, Салтанат Золотая деген парақшасы бар. 64-те. 64 жаста клуб ашып, сол өскеменнің қыздары кеше мына жерде отыр еді ғой, Салтанат апайдың клубына барамыз деп. Ол адамның ішкі желаниесі болса болды. Керісінше, сол пенсияға шыққан апайлар өте жақсы клубты ашады. Себебі уақыт бар, себебі опыт бар.
сіздің айтар әңгімеңіз бар. Қазір жиналып қиналып отырған адамдар, әйелдер өте көп. Жақын адамдардың сөзі бізге өтпейді, близкий адамдардың сөзі бізге сын болып тиеді. Ал енді осындай клубқа барып, кішкене агрессиясын шығарып, билеп, дұрыс тамақтанып, арықтап азған кезде әйелдердің самооценкалары көтеріледі. Сондықтан жасым 53-те деп түк страдать етпеңіз. Мә, кеше ғана 40 дедіңіз, сол кезден бері көремін сізді дейді. Кеше ғана 30-да болғам. Бір қарасам 46 сол ғой. Айтатыным қыздарға, мен өзім күйеуге шыққан жылдары көп жаңағы орыстарды оқыдым. Ең бірінші оқыған кітабым Джон Хэйханның жаңа «Подсознание может всё», «Богатый папа», «Бедный папа», ана «Монах, который продал Феррари», Джозеф Мерфи, сол бестселлер кітаптарды көп оқыдым. Сол кезде армандайтынмын. Блин, бұлар деген енді, ол кездегі миыммен ойлайтынмын, бұлар ана Америкада, бұлардың өмірлері бізге келмейді. Осындай бір қазақ, бір әпке болса ғой, өстіп қазақша түсіндіретін деп сөйтіп ойлайтынмын ғой. И сосын өзім 40-қа келген кезде ойладым. Мә, мен сол әпке мен болуым керек қой негізі. Сол үшін елдер аузыңды жап, сен жамансың, сен дуакешсің, сен ведьмасың, сен сүйкімсізсің десе де бар ғой. Тоқтамаймын ғой. Ана дайректке бір қыз жазады ғой. Сіздің сөзіңізден тірілдім, сіздің сөзіңізден өмір сүрдім. Карантинда сіздің сөзіңізден өліп қалмай тірі қалдым дегендерді оқысам бар ғой. Қанат бітіп, шаттанып, бірдеңе болып кетемін өзім. Содан енді тем более 20 жыл оқыған психологиям, мен бір курстарды, психологияны бір андай ақша үшін жасамаймын, шын айтам. Өстіп айтсам күлкілі, өзіме елдер сенбейді ғой. Егер ақша үшін жасайтын болсам, прогрев, мрогрев, жаңа 45 сайт жасап, әдемілеп, упаковать етіп жасар едім ғой. Мен андай өзімнің бір керек адам келеді да, Алла өзі алып келеді. Мен менторствомада солай каждый адаммен жұмыс жасаймын точечно 2 ай бойы. Сол кездерде қараймын да, Алла өзі бір дайын адамдарды алып келеді, оқығысы келетін. Бұрындары сабақтарымды 5000 теңге, 10000 теңге қылатынмын, білесіздер ғой. Онлайн сабақтар. Қазір 50000 теңге мына онлайн сабақ. Себебі мен де уже фильтр қояйын дедім. Себебі 5000 теңгеден алады да, 10 сабақты оқымайды да ғой. Басын ашатта қалады, сосын сөз маған келеді. Ей ғой, соның курсын алғанбыз. Жаңағы менің мантымды, піскен мантымның бетіне қарап отыру ғой, жемей. Сосын оны жемегеннен кейін, одан кейін алады да айтады, мантың сасық екен, баяғыда бір түлкі ағаштың басында тұрған етті былай жүгіріп, былай жүгіріп, былай секіріп аламапты да, сосын аяқ жағында фу, сасып кетті мына ет деген ғой. Сол сияқты білім оқу инемен құдық қазғандай ғой. Оқу ол әркімге ашылмайды. Сосын курсты алады да, жаңа 5000 теңгеге, 10000 теңгеге, сосын оны оқымайды. Сосын бір күні айтады маған, оқыдық, алдық, дым пайдасы жоқ деп. Немесе үстіртін бүйтіп қарайды да, дым түсінбейді, сосын айтады, мыжыған әңгіме деп. Так что 5-10000 теңгеге оқитын болсаңыздар, мен осындай эфирлерде ақ, мен педикюрімді жасап отырып ақ, сіздерге миллиондардың сабағын беріп отырмын. Түсінген адамға, түсінгісі келген адамға, санасында бір керек адамға. Ал енді жаңағындай диаграммалармен, таблицалармен әдемілеп, текшелеп, жүйелеп, түсінікті қылып, миыңызды ашып, ми құю керек болса, онда 50000 теңгеңіз төлеңіз да келіңіз. 3 күн бойы түске дейін мен теория айтамын 3 сағат, түстен кейін әсем практика айтады 3 сағат. Кәдімгідей ми ашу, ми қопару болады. Ал енді ол оқимын деген адамды өзі Алла алып келеді. Мен өзім психологияға ғашықпын. Осындай коучингқа ғашықпын. Оқымаған, алмаған сертификатым жоқ. Пәленбай пачкалап үйде жатыр. Маған бұл ақша үшін немесе бір атақ үшін емес, жаным қалайды. Адамдар жаңағындай жазып жатса, сіздің сабағыңыздан өстіп кеттік, бүйтіп кеттік, бала тудық, күйеуге шықтық, содан кайф аламын. Білмеймін, міне, сенсеңіз де, сенбесеңіз де осы. Бұндайларды айта бермейтінмін, құрмақтана бермесінші деп. Себебі бұндай көп адамдар жан дүниені түсінбегесін, совсем басқаша түсініп алады. Ұйқыны қанша жаста игеріп, дисциплинаға кірдіңіз дейді. Мә, бір мүшелге 36 жаста ма, 37 жаста ма еш жейдім ұйқы деген. Себебі мен страшно мал бас, бала кезімнен мал бас болатын. Вообще таңертең тұру, дисциплинаға келу, кейін сюцайға келген кезде түсіндім, жетіліктер өзі. Хаоста жүретін адамдар екен ғой. Звезда бас жоқ. Таңертең оятқан адамдар жек көретін. Вообще сол мына бір мүшелге келіп, бір өзі бір адамдар намазға келіп жатады ғой. Сол сияқты тәртіпке де бір саналы түрде келдім. Алладан прям сұрадым, Алла мына ұйқыны менен бірдеңке қылып реттемесең, оқшым болмайын деп тұр. Ойлайтынмын кейін бір 60-қа дейін ұйықтап жататын шығармын деп. Сөйтіп өзімді көндірдім, Аллам кейін пенсияға шығып ұйықтармын, қазір енді ұйықтайтын заман емес. Алладан мен ұйқымды алайын деп бір алтып ала беріп тастаған ба.
ана егіздер туған кезде ең қиын бір кезең мен үшін сол болды ғой. Біреуін емізіп қойсаң, екіншісі оянып, күні түн ұйықтамайсың ғой 24 сағат. Екіншісін бұтын ауыстырып қойсаң, екіншісі оянып, сон бүйтіп ұйықтап ататынмын да, жерде жататынбыз ол кезде. Егіздерді қасыма алып жатам. Сосын жылап жатады ғой біреу, ұйқылы ау, біреуін алып емізіп жатсам, ақасы ұйықтап жатқанын емізіп қояды екен. Анау әлі дауыс бітпейді ғой, аңырап жатады. Немене ана еміп жатқан енді тоқтамайды. Сон екеуін екі жаққа алып емізіп. Бір өте қиын кезеңдер болды әйтеуір. Мамама рахмет, өзімнің алтын анашым әйтеуір бағып сөйтіп берді. Сол балалардан негізі алты бала туып шаршап, осы соңғы таланттан кейін постоянно талғатқа айтатынмын, немере бақпаймын деп. Осыдан тірі қалсам немере бақпаймын деп ойлайтынмын ғой. Димаштың концертіне бардым да, осы жолы жаңағы мына Астана аренада болған. Ойым 6 секундта өзгерді ғой. Немере бағам деген. Себебі Димаш сахнада тұрып әжесін, сол 70-тегі әжесін шығарды да айтты. Әжем аяғым артрит болып тұрып, аяғы ауырып жүріп, мені 5 жасымда Ақтөбенің мықты жерлеріне таситын дейді. Мықты музыкальный мектептерге таситын дейді. Міне бүгін сахнада тұрмын, әжеме алғыс деп сосын ойладым. Тірі болсам, шамам жетсе, немелер қайсы баласын береді әйтеп, қазіргі заманда жетістіріп бермейтін де шығар, қайсы баласын береді, соны тасыйым. Представьте, мен ертең 50-ге, 60-қа толғанда қандай мықты әже боламын, қандай менде тәжірибе болады, қандай менде мықты тәрбие болады, қандай запас білім болады. Мен мына Бекболат Тілеухан ағамыздың да бір әңгімесін естігем. Бұл кісі кенже бала екен да, өзінің әкесі пенсияға шыққан кезде туылыпты. Сол кезде әкесі жа өмір бақи совхоздың, колхоздың жұмысымен жүріп, баласы туылған кезде, үлкен балаларды онша қарамаған жұмыспен, именно осы кісі туылған кезде соны Бұқар жыраудан бастап, жырау жыршылардың өлеңіне дейін, домбырасына дейін баласына құйып берген, қараңызшы, қазаққа Бекболат Тілеуханды сыйлаған ғой, сол бір әкенің махаббаты, білімі. Ал енді Димаштың ата-анасы, мысалы, 4 адамның тәрбиесі, білімі, әкесі, шешесі, атасы, әжесі, сондай бір қазаққа Димашты сыйлап кетті. Сондықтан жаңағы сериалымды көріп, тоңқайып жатпай, аман қойса, Аллам аман қылсаң, сол әйтеуір қайсы баласын беретінін білмеймін, әйтеуір біреу баласын берсе, сол баланы бәрі берсе, бәрін таси берем. Құдай аман қойса, бүкіл білімімді, себебі балаларым 20-да, 30-да бала туады, иә, например. А мен ол кезде 50-де, 60-та боламын. Балаларымның уақыты болмайды, шамасы болмайды, ақша табамыз деп, үй аламыз деп, ол кезде басқа бір нелермен жүгіріп жүреді. Сол кезде мен үйде отырып, жаңағындай, әйтеуір бір жерге сүйреп апарсам да, әйтеуір амен бұны үйретіп, сонау мақта қыздан бастаған бір ертегілерді айтып берсем деп, балама қанша нәрсе қоямын. Мен бірақ мақта қыз емес, ана психологияны айтып мазасын кетіретін жүрмін. Луиза Хейді айтып, жаңағы Наталья Правдина феншуй оқытып мазасын кетіретін жүрмін балалар, немерелерімді. Соны ойлайын да, не айтсам да, сондай балаларыма бір бауырсағым пісіріп беріп, сондай бір әже болсам деп армандап, сол Димаштың концерті мені бір күрт өзгертті. Бұрын ойлайтынмын, жоқ, мен өзім менем сияқты, өзім менем сияқты бала жолатпайтынмын деп ойлайтынмын да, а бірақ қазір ойлаймын, жоқ, мен бала бағатын әже боламын. Немерелерімді сүйрелеп, бүкіл ақылымды айтып, қазіргі енелер сондай ғой, енді қашады бәрі, баққысы келмейді, шаршайды, давлением дейді, анауым дейді, мынауым дейді. Бірақ әдемі көрініс қой, әжесінің қасында ертегісін айтып, тыңдап отырған. Сол. Алтын ханым, сізде әжесі бар немерелер ақылды болатын шығар дейді. Дауыс жоқ дейді. Дауысым жоқ па не? Рахмет, Алтын ханым. Соны ойлап отырмын, қазірден соны ойлап қоямын. Құдай бір бала берсе, немере берсе. Прямой эфир түнде болса ғой, күндіз үйдің тірлігімен дұрыс көре алмаймыз дейді. Түнге қарай менде жаңағы өзім балаларыма жете алмаймын ғой. Талант көрмейді мен, таңат көрмейді, сол түнге қарай қазір көбінесе бала мен үй тапсырма жасап, күйеудің ақысын, баланың ақысын беру деген тема болып кетті. Эфирді сақтап қоямын, түнге қарай көрсеңіз болады. Измена жасаған күйеуді не істеуге болады? Құдай, қазір ғана осы теманы айтып бітірсем, осы эфирді сақтап қоямын, осы эфирді бір 20 минут бұрын ауыстырып көрсеңіз, сол жерде осы именно осы измена тақырыбында айттым.
Сізді көп тыңдаймын, бірақ түк өзгере алмаймын дейді. Клубтарға келсеңізші, егер де мына сана деңгейінде теоретически сізге қонбай жатса, қай қаладан сіз клубтарға келіңіз? Менің клубтарымызда біздің дамушы орта, именно менің психологиямды жұтып алған, менің сөздерімді оқып алған қыздар клубтар ашып жатыр. Сондықтан Алматыда Әлия деген қыз бар. Толығымен 2020-дан бері менің бүкіл сабақтарымды оқыған психолог, өзі мықты маман. Атырауда Динара Данеш деген қызымыз бар. Оралда Жанаркүл деген, сонау 2017 жылдан мені оқып, сол сабақтарымда Оралда өскен мықты феншуист маман қызымыз бар. Астанада Айнұр деген қызымыз бар. Осы Сарайшық 40-та тоже уже готовый психолог қыздар. Көп деген қыздар, мысалы, Алматының жаңағы Ақкент па, Алтын Орда жақтағы микрорайон. Сол жақта Гүлсім деген қызымыз бар, Қоян құста Бағдаш деген қызымыз бар. Өте мықты Құралай Құрметовна деген қызымыз бар, Төлеби Мұханова ма, сол жерлерде. Бізде өте көп клубтар. Шымкентте Шынар деген қызым бар, Нұргүл деген, Уля деген қызым бар. Именно менің бүкіл осы психологияма жатып алған қыздар, сіздерге де көп көмегім береді. Қайдан оқсақ екен болады цифрологияны? Ойбай, жандарма, көп қой, мына Жанат Қожамжаровтың шәкірттері қақылдап, если сіз однерка, если сіз двойка деп қақсап отырады ғой инстаграмда. Саламатсыз ба, 13 жыл декретте отырып, өзімді жоғалтып алдым, өзіме не ұнайтынын да білмеймін дейді. Инстаграмда өзіңіздің подписка деген жеріңізді ашып қараңыз, кімге подписынсыз. И ең көп қандай парақшаларды оқисыз, именно экспертный парақшаларды, мысалы, салонный бизнесті ма, жоқ осы психологияны ма, жоқ тамақ пісіруді ма, жоқ киім тігу ма, кімге көп подписынсыз, просто сізге просто тест. Сол сізге қазір қызық. Соған сол нәрсеге тереңінен бойлаңыз, тереңінен зерттеңіз, сол нәрсе қызық. Наушникпен жүрмін, сізді тыңдап, аджика жасап риза болып, сізге Алла риза болсын дейді. Өй жаным, Асыларманда клуб. Ақкент деп қоямын, Асыларман. Біздің клубымыз Асыларманда бар клуб, иә. Жасым 32-де ажырасқанмын, бір жарым жыл болды, үш балам бар, үйім жоқ, ашуланамын, ашуымды үлкен баламнан аламын, дұрыс емес екен, білем, біле-біле, тура соны қайтадан жасаймын дейді. Біріншіден Алла өлтірмейді, жалғыздың жарығыдай, тем более үш баланың нәсібі бар. Баланы ұрған сайын, баланы басынан ұрған сайын, мына мамасы ұрған ұлдар түрменің клиенті дейді. Папасы ұрған қыздар психологтың клиенті дейді. Мамасы көп ұра берген балалар өскенде сол түрменің несі болып шығады дейді. Ал енді папасы жек көрген қыздар психологтың пациенті болып шығады дейді. Сондықтан баланы ұрған сайын бала келе жатқан нәсіпті де аласыз. Баланы ұрып жатқан жоқсыз, қазір өзіңіз ұрып жатсыз ғой. Өзіңіздің өміріңізді, тағдырыңызға ашулы болып соны ұрып жатсыз. Құдай өлтірмейді, аш қалмайсыз. Вот қазір тірі отырсыз ғой, вайфайыңыз бар, мені тыңдап отырсыз. Получается, у вас все есть. Қазір мына ішкі жан әлеміңізді ақырындап реттеп алыңыз. Махаббат пен мейірімге, осындай менің негізгі лекцияларым көп жағдайда махаббат пен мейірімге толы. Мен мамамын, анамын. Кәдімгідей или көп балалы ана болғандықтан сондай статусқа көп кіріп алғанмын ба? Менен сол мейірім өте көп шығады. Көп энергияны прям передаю. Сізге де соны жұқтырыңыз өзіңізге. Мама болуды үйреніңіз балаларыңызға. Дұрыс әйел бола алмадыңыз, дұрыс қыз бола алмадық, может, дұрыс қарындас бола алмадыңыз, может, дұрыс келін бола алмадыңыз. Енді Аллаға прям іштей өзіңіз айтыңыз. Аллам, дұрыс әйел бола алмадым, дұрыс келін бола алмадым, хотя бы осы дұрыс мама қылшы мен деп. Сондай бір жүрегіме балаларыма деген махаббатты ашшы деп өзіңізді бір ниеттеніңіз да, сосын осындай бір жақсы әңгімелерді дұғада, тілекте, Алланың 99 есімін көп жағдайда вот ашумен жұмыс жасаңыз. Ішкі әлеміңізде ашу болып тұрса, ол сыртқы әлем өзгермейді никак. Мына сырт трансформация өзгеріс болу үшін бүгінгі жаңа квартираңыз арендованный, өзіңіздің үйіңізге баспанаңызға бұйыру үшін, өзіңіздің бизнесіңіз, өзіңіздің ақшаңыз толып бірнеге жету үшін іштегі ашу кету керек. Аш у. Іштегі ашаршылық кету керек. Мына қазақтың сөзінің өзі аш у. Ашсыз қазір. Ақшаға ашсыз. Ішіңізге у толып қалған, ұшықтаңыз, кәдімгідей мына ұшықталыңыз барып. Қазір апалар көп қой, менің мамам күшті ұшықтайды өзім, андай немен,
қорғасынмен пұқ етіп өзіңіздің ауылыңызда прям уды шығарыңыз, дұғамен ұшықталыңыз, өзіңіздің үйіңізді өзіңіз күні бойы жаңағы дұғаны қосып қойып тұзбен аластаңыз, адраспенмен аластаңыз, фалақты айтыңыз, насты айтыңыз, мына іштегі уды кетіріңіз. Қазір аш болып тұрғаннан кейін сіз тоймайсыз ешқашан, махаббатқа тоймайсыз. Сіздің қасыңызға қазір келіп, мен сағаттап сіздің қасыңызға тұрып әңгімемді айтсам да, сізге қазір жаңағы Брэд Питті, Бен Аффлекті берсе де сіз ол еркекке тоймайсыз. Мына адам ашуланып тұрған кезде ол құдық, оған қанша құйсаң да жоқ болып кетеді. Мына құмға суды құйсаң жоқ болып кетеді ғой, сол сияқты ашулы адам ол құдық адам. Ал ашуы кеткен адамға бір капля су берсең соған тояды, бір капля бір махаббатқа тояды. Бір кішкентай ғана аз ақшаны, сондай семьялар бар, 300 мың теңгеге 8 адам күн көріп отырған. Берекесі бар, бәрі бар, ашу жоқ, қанағатпен күн көріп отырған. Пока ашу болғанда сізге миллиондар келсе де, неге адамдар кредиттің үстіне кредит ала береді? Ломбардтың үстіне ломбард, бірденке кредитін алып, бірденкесін жауып жүреді. Себебі ашу кетпеген іште, құдық. Қанша кредит келе берсе де ол ашуланып тұр, күйеуіне ашуланып тұр, анаған ашуланып тұр, мынаған ашуланып тұр. Просто кетіру керек. Состояние, вот осы состоянияны я вам сейчас передаю. Вдох, люблю, благодарю. Расслабьтесь. Өмірді өзгерте алмайсыз. Өмір Алланың қалауымен бір жапырақ түссе де. Вот мен сізге қазір өте қатты бір өмірлік философияны айтамын. Сіз қазір жүрегіңіздің қан айналымын реттей алмайсыз. Сіз қазір асқазаныңызға кіріп, бауырыңыз жұмыс істеп тұр қазір. Асқазаныңыз жұмыс істеп тұр. Бүйрегіңіз жұмыс істеп тұр. Жүрегіңіз секундына, минутына соғып тұр. Қалай? Без вашего ведома. Сіздің миыңыздағы бір контрольсіз ақ жұмыс істеп тұр. Сіз ұйықтайсыз, ұйықтағанда да бүкіл организм жұмыс істеп тұрады. Тура солай, сыртқы әлемді де сіз бақылай алмайсыз. Қалай жүрегіңіз, қазір мысалы айтасыз ба, жүрегім тұра тұр, тоқтап тұра тұр, сен қатты соғып кеттің. Асқазан сен тамақ ішпей тұра тұр, или там қорытпай тұра тұр деп айта алмайсыз ғой. Бәйтеректің қасында жүрсіз, бір туалет жоқ, айналаның бәрі камера, туалетке барғыңыз келіп тұр, сіз айтпайсыз ғой, қуығым тұра тұр деп. Сіз өліпті алып, бір жерден бір кафе тауып туалетке барасыз. Сіз мы не можем ничего контролировать в этой жизни. Ештеңкені бақылай алмаймыз. Сол үшін де мына дінде, шариғатта бәрінде айтады, бәрі Алладан. Бірақ бәрі Алладан деп жауапкершілікті Аллаға тапсырып тастамайсыз. Таңдау сізде, ниетіңізге береді. Бірінші нәрсе ниет. Вот мен 21-ші жылдары маған буллинг болған кезде, құралай ведьма, құралай оңбаған, феншуистка, там манашка, бір бәле неше түрлі айтылған кезде мен осындай имамдардан, ұстаздардан сабақ алдым. Сол кезде мені шығарған сол чувство винидан, сол жамандықтан, сол құлақ болған өртеніп тапталып күл болып қалған сәтімнен шығарған ол мен ниетім. Маған Төребек мырза бірақ та сұрақ қойды, сіз осы семинарларды ашқан кездегі ниетіңіз не еді деп. Ниетім, мен білгенді қазақтың әйелдері білсе екен деген. Мен білгенді сол Қошмамбеттегі көршілерім, қасындағы адамдарым білсе екен, мен сияқты осы екен деп. Мен міне кезінде жылап отырдым, қазір міне осыны біліп алдым да, мен де өзгердім ғой, сөйтіп өзгерсе екен деген. Вот осы ниет. Қандай қателігіңіз болсын, қандай күнәңіз болсын, мейлі сіз күйеуіңізден ажырасып кеттіңіз ба, күйеусіз бала туып алдыңыз ба, білмеймін, бір діңкеге алып пирамидаға кіріп кеттіңіз ба, адам өзінің қиындығын, өзінің қатесін кешірмей алдың жарық болмайды. Өзіңнің теневой сторона дейді ғой, өзіңнің жамандығыңды, өзіңнің күйеусіз жүргеніңді, өзіңнің бизнессіз жүргеніңді, өзіңнің қарызға кіріп жүргеніңді, өзіңнің ақымақтығыңды, топастығыңды ақтау үшін күшті техника айтамын. Ниет. Сен сол күйеусіз баланы туғанда ниетің қандай еді? Сен семья болғың келді, өмірді жалғастырғың келді, жалғыз қалғың келмеді, сен жақсы болды ниетің. Вот сол ниетке беріліңіз да өзіңіздің күнәңізді кешіріңіз. Сол нәрсені түсінген кезде қателігіңізді кешіресіз. Сол нәрсені қабылдаған кезде, сіз пирамидаға ақша салғанда немесе басқа бір деңгейге алданып қалған кезде сіздің ниетіңіз не болды? Жарайды, өзі қара ниет болсын, менің жадностым. Жаңағы Дәулет Мұқаев айтады ғой, кемпір беріп қыз алам деген,
жаңағы бірдеңке процент инвестицияға салам, одан бірдеңке алам, ана жерге барам да бүйтем деп жаңағы кемпір беріп қыз алам деген. Банктің өзі, Каспи банктің өзі 0.95% бергенде ешкімге сенбеңіз, сізге бір жерде біреу 10% ақша береді. Сондай беріп қойғаныңызды, ол сіздің сараңдығыңыз. Жеңілдің астымен, ауырдың үстімен ақшаны мол ақшаға бата қалам деп, көп асайым деп болғасаған состояниеңізді қазір кешіре алмай отырсаңыз, өзіңіздің сол жамандығыңызды, сараңдығыңызды қабылдаңыз. Иә, мен сондай пендемін, сараң, ақшадан өлген, ақымақ, миым жасамай қалған, ақша көрген кезде көзім жанып, бәрін ұмытып кеткен топастығыңызды қабылдаңыз. Как только өзіңіздің, иә, мен соны, пока сіз ана шпагатқа отырып, жыртылып, жоқ, мен деген ақылдымын, аппақпын, мен святая, ана біреу мені алдап кетті, ана пирамида алдап кетті, анау мені сүйтті, анау мені қораға кіргізді деп отырған кезде жүрегіңіз тыныштық таппайды. Примите себя, свою тупость. Барлық адамда бар. Биіктегі де, ала садағы да, кедейде де, барда да, бәрінде бар. Ондай тупость. Қай кезде сіз ақымақтығыңызды қабылдайсыз, сізге білім ашылады. Гүлназ, аяғым жаурап кетті, кішкене ыстық су құйып бересің ба? Арқаңыздағы ақ мата дедік. Мына жерде кондиционер қосып тастапты да, сонымен орамал жауып алған ғой. Гүлназдан алып ап. Бүгінгі тақырып измена болды ғой, мына жерде қайтадан сұрап жатыр. Измена қалай қарайсыз, жолдасыңыз сізге измена жасаса не істер едіңіз дейді. Маған жолдасым измена жасаған, оның бәрін кешіргем, оның бәрін ана Құралай ханым измена десеңіздер, бір 31-ші каналда тоже бір берген интервьюім бар. Сол жерде айтқан, Инстаграмда мен, в общем, YouTube каналда мен ол туралы тақырыптар өте көп дейді. Құралай ханым, мне 58, есть жизненный опыт, но вас слушаю и получаю много ответов на вопросы. Я время от времени смотрю ваши эфиры. Какие встречаю вы? Большая молодец. Век живи, век участи. Рахмет, Шолпан ханым, көп рахмет. Фата киіп отырған жоқпын, педикюрда отырмын, міне, бәйтеректің түбінде, Рис-Карлтонда. Мамам бар жүгін маған артып қойды, не істеймін дейді. Срочно мына фокус деген сабаққа тіркеліңіз, онлайн сабақ болайын деп жатыр. Сол жерде как раз мамаға мама болмау, күйеуге мама болып кетпеу, рольдерді анықтау, сондай нәрселерге келеміз. Негізі, мен мына прямой эфирде бағанан бері сөйлеп отырмын ғой, бір сағат болып қалды почти. Көп нәрсе айтам, иә? Бірақ мен ақшадан өлген адаммын, білесіздер. Ол любой пенде сондай. Кто движется, бәрі қозғалатын адамның бәріне ақша керек. Қозғалмай өліп қалуың керек ақша. Вот ақша бергенде мен шабытым вообще күшті ұстайды. Вот ақшалы, ақылы сабақтарда вообще керемет қып айтамын. Так что шамаңыз жетсе, ақшаны төлеп оқыңыз. Нүкіске қашан келесіз дейді. Нүкіске бармай-ақ, мен онлайн сабақ тұр. Осы жерде нөмірге тіркеліңіздер, сабақты алыңыздар. Ақшаны төмене жетпейсіздер. Мен де өстіп оқығам, өстіп өскем. Осындай дәрежеге қазір жетіп отырмын. Міне, Риц-Карлтонда жалғыз өзім отырып, осындай бәйтеректің жанында педикюр жасап, прямой эфир жасауға. Қылшығым қиса алмай жұмыс істеуге. Бір Құдайдан сұраған, Құдай, қылшығымды қисайтпай жұмыс істейінші. Кайфта, лайфта өмір сүрейінші деп сол күнге жеттім. Оқып, біліммен жеттім. Сіздер де оқыңыздар. Бұл алысып, соғысып, қанша шекара қойып өмір сүрсең де, бұл қазақтарға бізге шекара қойып деген болмайды. Шекараңның парша-паршасын шығарады. Сол, жақсы, енді мына Рис-Карлтонның да бір энергиясын жұтып рахаттанайын, а то бір сағат болды. Сайра бұл-бұлым деп ауызда шаршады. Осы жерге кеп демалам. Гүлназ, саған 2 жыл болды ма келетін? Біраз уақыт болды. Өзі мен жақсы көрем, бір мастерға жабысам да, косметологым да 7 жыл болды. Жаңағы шашым бұлғынға уже 2 жыл болды келетініме. Білмеймін, бір однолюкпін, басқа біреуге барғым келмейді. Астанаға келгенде басқа бір салондарға барып көргем, ана қасында қаз қатар отыратындар.
елдердің аяғым ауырды, геморройым шықты дегенде естіген кезде андай до того эмоциональныймын ба, үйге барып ауырып қалатынмын ғой. Сол жерде отырып біреу ауруын айтса, үйге барып тура сол ауру ауырып қалатын. Содан қой деп осындай жалғыз осындай жерде отырамын да, ана төбеге аспанға қарап медитация жасап рахаттанып ұйықтап, в общем кайфовать етемін. Еще Гүлназ деген бір керемет жасайды ғой, асықпай, бір құдайдың рахаты. Гүлназға жете алмай қалсам кейде қашан жазда иә ары беріп екі ай ауырдым ғой, ешкімге бара алмаймын, дауысың ұнамайды ше дейді. Енді мен $100 емеспін ғой, бәріне ұнайтын. Ұнайтын адам тауып алып тыңдаңыз. Ана ұнамайтын адамды тыңдағанда мына раздражение, нерв клеткалары өледі да, ол нейрондарды восстанавливать ету өте қиын, ол восстанавливать етпейді. Так что ана ұнамайтын адамды, дауыс ұнамайтын, сөз ұнамайтын адамды абсолютно тыңдамаңыз. Отпишитесь лучше, шын айтамын, нервіңізді сақтаңыз. Көңіліңізге жағатын, дауыс ұнайтын, көз ұнайтын, сөз ұнайтын адамды ғана тыңдаңыз, потому что өте қиын ол. Ол адамның бәріне ұнамайды, ол мақсат емес, ол елдің бәріне ұнайтын. Бірақ өзі сізде таңдау бар ғой, мен таңдайсыз ба, басқаны таңдайсыз ба. Қазір құдайға шүкір қазақтың қыздары, психологтары өте көп. 2014 жылы емес, жалғыз Құралай ханым сарнап отыратын. Ол кезде айтар едім, иә, менен басқа ешкім жоқ мені тыңда деп. Қазір өте көп эксперттер, өте көп. Так что жаныңызды қинамаңыз, вообще қинамаңыз жаныңызды. Сіздің нервіңізге мен ашуланып кеттім, мен біреудің түрін ұнамай ма, все уже отписываюсь, көргім де келмейді. Ұрпақтарыңызбен оны жүз жаса дейді. Әмин, рахмет. Ал жақсы қыздар, аман болыңыздар, бай болыңыздар, бақытты болыңыздар. Сіздерге де осылай Ритц-Карлтонда Гүлназға келіп рахаттанып өзіңізге бере алатын өмір жұғысты болсын. Мамама доказать етім деп өмір бақи қарызға біттім дейді. Сізде ондай болды ма дейді. Ондайдың бәрінен өттім мен. Сіздерде не бар, соның бәрінен өттім. Баяғыда бір психологым айтқан, жаңағындай бір сертификат алып, осындай гештальт терапия, бірдеңке коучингті, жеке терапия жасап алғаш бастаған кездерімде, сол 17-18 жылдары, қалай менде енді сондай опыт жоқ, мен адамдарға қалай терапия жасаймын, а вдруг ол болмаса десем, к тебе придет тот человек, именно с твоими болячками деп айтқан. Именно сені Алла тағала сол болдармен, жаңағы көп измена туралы сұрақ болып жатса, басқа туралы сұрақ болып жатса, значит это у меня было. Любой адам маған, менторствома келетін адам, жеке терапияма келетін адам, менің сабағымды оқитын адамдар, ол менің энергияма келеді. Мендегі болдар, мен өткен жолдармен мен сіздерге түсіндіре аламын. Мен содан өттім, уже шықтым, сол нәрсені сіздерге жеткізе аламын. Так что оқыңыздар, дамуларыңызды тоқтатпаңыздар, өмір керемет. Мейрамбек Беспаев ұлды болды дейді. Ой, керемет, қандай күшті, бау берік болсын, құтты болсын, әкесінен де артып тұлатын мықты азамат болсын. Қандай керемет, сүйінші жаңалықпен. Ал эфирді сақтап қоямын, сау болыңыздар.